о аллахым Қайғыс, не, қайғы үстіне қайғы келіп жатыр әбдіғаппардың жанды осы шұбақ қажы да қырық жасында өмірден өтіп кетті мен шыбақ қажыны м құранда меккеде оқитын сөйгізден бастап білемін қажылыққа барғанда бүкіл қырғыз халқының шешімін шешіп беретін еді ешкімнен қорқпайтын, жүрегінде түгі бар діне үшін елі үшін мағмен жанымен қызмет қылатын ша айырылып қалдық алматыда тұрғанымда маған бек қырғыз деген бір қырғыз сіз меккеден үйленіпсіз мен де қырғызын, сізге бір жас қызын беремін деп қойбастан кетіп еді ол енді соны шұбаққа есіп қойып жаңа бек қырғызға сен қарызсың мына әбжапар ағаға сен бір қыз беру міндеттісің сен кешілмейді деп елдің алдында айтып еді мен енді қырғыздың қызына мұқтаж адам емеспін ғой бірақ әділдікті ешкімнен қорықпастан жоқ уәде деген нәрсе қандай екенін білесің ба бұл уәде деп екінші әйел алғанда да сіз неге екінші әйел алдыңыз дегенде мен жұртқа екі әйел ал деймін бірақ оның қандай екенін білу үшін екінші әйел алдым деп иығында қандай нүсибат болса да шариғатты өз иығымен көтеретін бір қырғыздың емес мұсылмандардың ақиық бір ғалымы еді Раббім, қырғыз халқына тәңірім сондай ғалымнан ажыраған қырғыз халқына әбдіғаппардай ғалымнан ажыраған қазақ халқына тәңірім сабыр бер олардан да мықты мықты ғалымдарды шығаруды халқымызға нәсіп қылдырғын о қырғыз халқы қайғыларыңызға ортақпыз біз. біздің қайғыларымызға қандай ортақ болған болсаңыздар біздерд сіздердің қайғыларыңызға ортақпыз мен шұбақ қажыны бес алты көрдім сөздері ешкімге рия қылмайды ешкімге қошемет қылмайды пайғамбараламның сахабалары қандай болса сондай еді әбдіғаппар әбсаттар шұа қажылардың мінездері де көзқарастары да бір жолдағы адамдар еді Раб, біз, біздің халықтарымыздан бұлардың артынан осындай азаматтарды осындай ғалымдарды бұлақтай бұлқандай атқапа нәсіп қылдырғын тәңірім халқымызға амандық бер ғалымдарымыздың өмірін ұзақ қыл ғалымдарымыздың өмірін ұзақ қыл біздің де отбасымызға қайғы білдірген қазақстан муфтияты қазақстан діни басқармасы ол кісілердің да екі дүние екі дүние екі дүние алла маруа компаниясы бізбен бірге болыңыздар қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет